Құрметті кітапсүйер қауым, назарларыңызға жерлесіміз ақын, филология ғылымдарының кандидаты, доцент Айтбай Боптайұлы Жұмағұловтың 45 жас мерейтойына арналған «Ақын елдің ардағы» атты құттықтау көрмемізбен таныстыруға рұқсат етіңіз. Көрмемізде Айтбай Боптайұлына арналған тақырыптық папкалар және де ақынның кітаптарымен толықтыруда. Соңғы түскен кітап бұл Бұхар бабамыздың 350 жылдығына арналған «Бұхар жырау тағылымы» атты кітабы. Кітапхана ұжымы дайындаған «Айтыскердің айтыстағы имани сарын», «Көшен тойы белағаштың белінде», «Қарақұдық мешіті берекеттің бесігі», «Спорт адамды біріктіреді» атты тақырыптық папкаларымен толықтыруда. Сонымен қатар 2008 жылы бабамыздың 340 жылдығына арналған «Аудан ардақтылары» кітабына Айтбай Жұмағұлов енген болатын. Ауданымызға қосқан үлесі үшін 2018 жылы Бұхар жырау ауданның құрметті азаматы марапаты берілген болатын. Ақынның өмірі мен кітаптарымен танысқыларың келсе, аудандық орталық модельді кітапханаға келіп, жақынырақ танысуға болады. Сізге ұжым атынан шығармашылық табыс тілейміз. Еңбегіңіздің жемісін көре беріңіз. Қаламыңыз ұштана берсін. Осымен біздің кітап көрмеміз өз мәресіне жетті. Назарларыңызға рахмет.